Hello! Каналға қош келдіңіздер. Біз бүгін the артиклін үйренуді жалғастырамыз. Мен өткен сабақта айтып өткендей, the артиклін біз нақты бір нәрсені, бір затты айтқан кезде қолданамыз. Мысалы, what is the name of this street? Осы көшенің аты қандай? Демек, әрбір көшеде өзінің бір нақты белгілі бір аты болады, иә? Сіз яғни осы көшенің нақты бір атын сұрап тұрсыз. Сонымен қоса, could you tell me the time, please? Маған уақытты айтасың ба? Және де бұл жерде назар аударыңыздар, сіз a time емес, the time деп тұрсыз. Егер сіз a time десеңіз, мұнда сіздің сұрағыңыз уақыт дегеніміз не деген мағынаны білдіреді. Ал егер сіз нақты қазір сағат неше болды деп сұрағыңыз келсе, міндетті түрде the артиклін қолдануыңыз керек. Ал енді the артиклі мен айтып өткендей, қолданатын аясы өте көп. Яғни ең біріншісі нақтылық, екіншісі сіз the артиклін әлемдегі тек қана бір данасы бар ғана ерекше заттармен қолданасыз. Демек, ол бізде әлемде бір ғана күн бар, иә, бір ғана ай, бір ғана аспан. Демек, осы сөздермен сізге міндетті түрде the артиклі керек. Мысалы, the sky is blue and the sun is shining. Және де сіз the артиклін астында, үстінде, оң жағында, сол жағында деген сөздермен қолданасыз. Мысалы, the table is in the middle of the room. Яғни үстел бөлменің ортасында орналасқан. Және де келесі, сіз the артиклін сонымен қоса музыкалды аспаптармен қолданасыз. Яғни пианино, гитара, домбыра, осы сөздердің барлығымен the артиклін қолданасыз. I can play the piano. Мен пианинода ойнай аламын. Сонымен қоса, сіз the артиклін the same сөзімен қолданасыз. Яғни the same сөзі бірдей деген мағынаны білдіреді. Our t-shirts are the same. Біздің жейделеріміз бірдей. Сонымен қоса, егер бір ел болса, мысалы Қазақстан, Италия, Франция, онда сіздерге ешқандай артикль керек емес. Мысалы, I am from Kazakhstan. Бірақ егер сіз штаттардан тұратын елді айтатын болсаңыз, онда сіздерге міндетті түрде the артиклі керек. Және де егер сол айтып отырған еліңіз S әрпіне аяқталса, яғни көпше түрде тұратын болса, онда the артиклін қолданасыз. Мысалы, the USA, яғни Америка құрама штаттары. Ал енді артиклі қолданбайтын кездерді қарастырып өтейік. Біз артиклді TV сөзімен қолданбаймыз. Яғни TV дегеніміз теледидар, және де біз артиклді lunch, breakfast, dinner сөздермен қолданбаймыз. I'm going to have lunch. Ешқандай артикль керегі жоқ. Және де біз артиклдерді next және де last сөздермен қолданбаймыз. Next дегеніміз келер, last дегеніміз өткен. Демек, келер апта, келер ай, немесе өткен апта, өткен ай, өткен жыл сөздерінде ешқандай артикль қолданбайсыз. I'm going to France next summer. Келесі жазда мен Францияға барайын деп жатырмын. Және де достар, біз артиклді work, school, home сөзімен мүлде қолданбаймыз. Мысалы, she is at work, I'm going to school, ешқандай артиклдің керегі жоқ. Және де біз тағы артикль қолданбайтын кездер, ол егер сіз бір затты жалпылама түрде айтатын болсаңыз, мысалы, маған музыка ұнайды, маған көкөніс жеміс-жидектер ұнайды, сізге нақты бір зат ұнап тұрған жоқ қой, сіз барлығын айтып тұрсыз, маған кино қараған ұнайды. Осындай сәтте бізге ешқандай артиклдің керегі жоқ. Мысалы, I like music, I hate exams, I like fruit, I like vegetables, және тағы да басқалары. Сонымен қоса, ешқандай спорт ойындармен сіз артиклдер қолданбайсыз. Мысалы, футбол, волейбол, баскетбол. He can play football very well. Ешқандай артиклдің қажеті жоқ. Сонымен қоса, мектеп пәндерімен біз артикль қолданбаймыз. Яғни history, biology, chemistry. I think biology is very difficult. Ешқандай артиклдің қажеті жоқ. Және де достар, сіздерге түсінікті болу үшін қазір бірнеше сөйлемдерді салыстырып қарайық. Және де егер сіздер қарсы болмасаңыздар, мен телефонды пайдаланып оқимын, себебі осыншама көп мысалдарды есте сақтау кішкене қиынырақ. Ал ендеше бастайық. Қазір біз артиклі қойылған және де қойылмаған сәттерді салыстыратын боламыз. Біріншісі, flowers are beautiful. Яғни бұл жерде барлық гүлдерді айтып тұр, жалпылама түрде гүлдер өте әдемі дейді. Ал келесі сөйлемге назар аударыңыздар. I love this garden, the flowers are beautiful. Бұл жерде неге the flowers деп тұр? Себебі бұл нақты осы бау-бақшадағы гүлдер әдемі деп тұр. Нақты гүлдерді айтып тұр, Мысалы, I don't like cold weather. Маған салқын ауа райы ұнамайды дейді. Келесі, the weather isn't
very good today. The weather. Яғни бүгінгі нақты осы күнгі ауа райы жақсы емес. We don't eat fish very often. Біз балықты жиі жемейміз. Яғни ешқандай артикль керек емес, жалпылама түрде айтып тұр. We had a great meal last night. The fish was delicious. Демек, the fish. Кеше жеген балық өте дәмді болды. Және де келесі, are you interested in history? Сен тарихқа қызығасың ба дейді. Және де келесі сөйлем, do you know much about the history of your country? Және де бұл жерде нақты история, нақты тарихты сұрап тұр, иә? The history of your country. Сен өз еліңнің тарихын жақсы білесің ба деп. Достар, енді жалпы сіздерге түсінікті деп ойлаймын, иә? Қай кезде артикль қолданамыз, қай кезде артикль қолданбаймыз. Және де тағы да айтуға ұмытып кетіппін. Сонымен қоса біз артикльдерді өзендермен, мұхиттармен, теңіздермен қолданамыз. Мысалы, the Black Sea, the Caspian Sea, the Amazon. Осы жерлерге бізге артикльдер міндетті түрде керек. Ал енді әдеттегідей бәрін сабақты қорыту ретінде бірге тест жұмысын орындайық. Біріншісі, my favorite sport is football, немесе the football. Яғни футбол, иә? Бізге спорт ойындарымен ешқандай артикльдің қажеті жоқ. I like this hotel. Rooms are very nice, немесе the rooms. Әрине, the rooms, иә? Себебі бұл нақты бөлмелерді айтып тұр. Everybody needs friends, немесе everybody needs the friends. Жай ғана friends, иә? Барлық адамдарға достар керек. Яғни нақты біз білмейміз ғой, қандай достар, кімге. Жай ғана барлық адамдарға достар керек. Және де келесі, where is milk, немесе the milk. Және де жауабы тұр, it's in the fridge. Яғни, where is the milk, иә? Нақты сүт қайда дейді. Және де келесі сұрақ, I don't like milk, немесе the milk. I never drink it. Яғни, жай ғана I don't like milk, иә? Сіз жалпылама түрде айтып тұрсыз. Достар, сіздерге түсінікті деп ойлаймын. Жалпы осы артикльдер сабағын, видеосын егер түсінікті болмаса тағы басынан бастап қарап, ережелерді жаттап, міндетті түрде жазып алыңыздар. Себебі енді біздің туған тілде артикль ұғымы болмаған соң сіздерге кішкене қиындықтар туындауы мүмкін. Сондықтан оның ең жақсы жолы ең алдымен жаттап, және де оны практикада қолдану. Егер сұрақтарыңыз болатын болса, міндетті түрде қойыңыздар, комментарий қалдырып жазыңыздар, каналға жазылыңыздар, және де лайк басуды ұмытпаңыздар. Енді келесі сабақта кездескенше, бай-бай, сау болыңыздар.